Түркістан қаласында ашық әкімдік кеңсесінің тұсауы кесіліп, облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев онлайн форматта бірыңғай қабылдау күнін өткізді. Шараға Түркістан облысы бойынша мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Айбек Шілманов және облыс әкімінің орынбасарлары мен басқарма басшылары қатысты. Ашық әкімдік мақсаты халыққа қалтқысыз қызмет ету, мемлекеттік қызметтің ашықтығын, қолжетімділігін көздейтін алаң құру. Осылайша өңір тұрғындары алдын ала жазылусыз мемлекеттік орган өкілдерімен тікелей кездесіп, өздерінің түйткілді мәселелерін көтере алады. Жаңа алаң халықпен ашық пікір алмасуға, бұқарамен кездесуге, елдің жағдайымен жақыннан танысу мақсатында жаңадан бой көтерген басқармалар үйінің бірінші қабатынан ашылды. Бірыңғай кеңсе форматы жобасында өтініштермен жұмыс істейтін 21 және тікелей мемлекеттік қызмет көрсетілетін 16 облыстық басқармалардың мамандары қамтамасыз етілген. Келушілер үшін күту залы, тегін Wi-Fi мен банкоматтар және арнайы Егов порталына қосылған терминалдар орнатылған. Сонымен қатар мұнда тұрғындармен ашық диалог форматында open space салы іске қосылып, жеке мәселелері бойынша азаматтарды қабылдау өткізеді. Бұл жерге кез келген азамат, біздің облысымыздың тұрғыны, болмаса келген басқа жерден келген қонақтар ешқандай алдын ала жазылусыз тікелей осы жерге келіп, өздерінің мәселелерін қойып, мәселені шеше алады. Бұл жерде басқа тек қана әкімшілік емес, басқармалар емес, басқа да мемлекеттік органдардың бәрін жаңағы өздерінің өкілдері отырады. Осы жерде мәселелер қаралып, тез арада шұғыл түрде бір терезе қағидасымен шешіліп отырады. Сондықтан мен ойлаймын, бұл үлкен оқиға, үлкен жетістік. Біз облыстардың арасында бұндай ашық әкімдікті алғашқылардың бірі болып ашып отырмыз. Осы жерге мынау үлкен жаңағы халық пен мемлекеттік қызметкерлердің арасындағы жаңағы қарым қатынас жеңілдейді деп ойлаймын осы офистің арқасында. Халыққа да өздеріне өте ыңғайлы болады. Сондықтан бәрі құтты болсын, баянды болсын. Бірыңғай қабылдау күнін өткізген облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев тұрғындармен онлайн режимде тілдесті. Шағым тілектерін тыңдап, жауапты орынбасарларына тапсырма берді. Атап айтсақ, Сайрам ауданынан өтінішпен шыққан жергілікті тұрғын зауыт ашу үшін жер сұрады. Осыған орай бір ғана Қарабұлақ ауданында жер телімдеріне қатысты 1,5 мыңға жуық заңсыз әрекеттердің анықталғаны айтылды. Облыс басшысы заң талаптарына сәйкес кәсіпкер өтінішін жүзеге асыруды тапсырды. Сондай-ақ Мақтарал ауданы Жеңіс ауылының тұрғыны ауылдастары атынан алғысын айтып, ел аманатын жеткізді. Өмірзақ Естайұлы Бәйдібек, Арыс, Сайрам және Мақтарал аудандарының тұрғындарының базынасына тиісті аудан мен қала әкімдеріне тікелей байланыс арқылы тапсырмалар жүктеді. Мен мынау ескерткіш орнату мәселесін тікелей қолдаймын. Сондықтан жаңағы тиісті орынбасарыма Қалқаманов Сәкенге тапсырма беремін. Ескерткіш орнату өзінің тәртібі бар оның. Бекітілген жоспар кестеге сәйкес облыс тұрғындарының өтініштерін барынша азайту және сапалы жауап берілуін арттыру мақсатында облыс әкімі аппараты тарапынан ауқымды жұмыстар атқарылуда. Бұл өз кезегінде жергілікті тұрғындардың көтерілген мәселелерін бір жерден шешімін тауып, өтініштерін қанағаттандыруға мүмкіндік береді. Азаматтарды әр айдың соңғы жұмыс күні бірыңғай қабылдау күндерін ұйымдастыру мақсатында аталған кеңседе арнайы азаматтарды жеке қабылдау бөлмесі жасақталды. Тұрғындар түрлі мәселелер бойынша өтініш тілектерін қалдыра алады. 100 нақты қадам 5-й реформаның 94-ші қадамы ашық үкіметті орнатуға қалады. Біздің ашық әкімдік фронт офис 3 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Бірінші бағыты мемлекеттік қызмет көрсету бағыты. Мемлекеттік қызмет көрсету бағыты бойынша жергілікті атқарушы органдар тарапынан бүгінгі таңда 173 мемлекеттік қызмет көрсетілсе, соның 119-ы біздің 16 облысы басқармаға тиесілі. Бүгінгі таңда осы 16 облысы басқарманың 16 мемлекеттік қызметкері осы біздің фронт офисте өз қызметтерін көрсетеді. Екінші бағыты жеке және заңды тұлғалардың өтініштерімен жұмыс істеу. Осындай қолжетімді қызметтерін ұсынған Тоқаев мырзаға және осы жобаны іске асырып отырған Шөкеевке үлкен алғысымды білдіремін. Мен бүгін өзімнің жаңағы мұғалімдік қызметіме байланысты сауал туындады. Сол бойынша өзімнің жауабымды алуға келдім және берген мамандардың берген жауабы мені толықтай қанағаттандырды. Жалпы келіп бір шаруамен келген едім, бірнеше шаруамды бітіріп кетіп жатқаныма қуанып тұрмын.
Жанар Әуез, Түркістан облысы әкімінің баспасөз қызметінің көмегімен.